Ассаламу алейкум, қадірменді мұсылман ағайын. Қасиетті Рамазан айында ұстаған оразаларыңызды Аллах тағала қабыл етсін. Қасиетті жұма күні өздеріңізбен бірге иманашар бағдарламасы. Бүгінгі хабарымызда адам баласының жаратылу мақсаты жайында болмақ. Егер де тақырыпқа сай сауалдарыңыз болады болса 41-09-36 нөміріне қоңырау шалыңыздар. Ал бүгінгі хабарымыздың қонағы Алматы облысы Ескелді Көксу ауданының бас имамы Еділбек Ермет мырза келіп отыр. Хабарымызға қош келдіңіз, құрметті Еділбек мырза. Қасиетті Рамазан айында ұстаған оразаңызды Аллах тағала қабыл етсін дейміз. Бүгінгі хабарымыздың тақырыбын жалпы адам баласының жаратылу мақсаты деп алып отырмыз. Ең бірінші өзіңізге қоятын сауалымыз адам баласының емес, жалпы адам атаның Аллах тағала жаратылу, адам баласын, адам атаны не үшін жаратты? Содан бастасақ сұрағымызды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алла субхана ва тағала жоқтан бар қылған, күллі әлемді жаратқан Алла құдіреті күшті. Құдай тағала о баста Алла тағала жер бетінде бір халифа жаратамын деп хабар берді. Осы хабарды естіген жаратылыс неден болады екен, ол жаратылыс жерге не мақсатпен келеді екен, кім барады екен деген сияқты ойда болды деген хабарларда. Әлбетте бұл жерде Алла тағаланың жаратқандағы бір мақсаты өзіне құлшылық қылу үшін адам мен жынды жараттым деген Құранда. Алла өзіме құлшылық қылу үшін адам мен жынды жараттым деген. Әлбетте Алла тағала өзінің құдіретіменен, өзінің Алла субхана ва тағала құдіретімен адам атаны жаратқанда бір мақсат қойған әлбетте. Жер бетіне жаратқан мақсаты жаратқандағы. Періштелер сұрады дейді: «Я Алла, осы адамды жаратпасаң болмай ма? Біз саған зікір қыламыз, саған тасбих айтамыз, сені ұлықтаймыз, біз болмаймыз ба? Жерде бір қан төгіс жасайтын жаратылыстың жаратылып не керегі бар?» деген сияқты. Ол қарсылық емес, өз ойларын білдірді дейді. Аллаға қарсылық келу мақсатында емес, өз ойларын айтты дейді. Өйткені хадистерде келеді, адамнан бұрын жер бетінде бір жаратылыс болды. Жер бетінде олар тіршілік сүрді, өмір сүрді, тіршілік етті жер бетінде. Олар адамнан 2000 жыл бұрын өмір сүрді деген хабарларда келеді. Оны бәніл джин, бәніл джан деп атаған. Яғни джин тайпалары. Олар да жер бетінде көбейді, олар да ұрпақ таратты, тіпті жер бетінде бұзықтықтан өзге еш нәрсе жасамады дейді. Сөйтіп Алла тағала оларды жер бетінен жою үшін 4-ші қат көктің періштелеріне әмір берді. 4-ші қат көктің періштелері жердің бетінде әлгі тайпаны жойып, кейбірі қалақ етілді, яғни жойылды, кейбіреулер алыс-алыс аралдарға, мұхиттардың арасында қашты деген хабарлар бар, кейбіреулерін тозаққа апарып жапты деген хабарлар келеді. Алла тағала енді бір жаратылыс иесін жер бетіне жібермек мақсатта Лаухул Махфузда жер бетіне бір халифа жаратамын деді. Сол кезде жаңа өзіміз айтып өткендей періштелер өз ойларын айтты ғой. Алла тағала, сендер білмейсіндер, мен оны білемін деді. Сөйтіп Алла тағала жердің асылынан Құранда айтқандай адам атаны жаратты. Әуелі бір сурет ретінде өзеде лайдан деп келеді, Құранда лайдан деп келеді, топырақтан деп келетін аяттар бар. Сурет кейпінде, бір бейне кейпінде біраз уақыт тұрды дейді кеуіп. Жалпы сіздің сұрағыңызға тікелей жауап, Алла тағала өзіне құлшылық қылу үшін жаратқан адам мен жынды деген. Мақсат негізі осы. Ал енді жаңа басына айтып қалдыңыз, жалпы бір лайдан жаратты. Біз білеміз, адам атаны топырақтан жаратты деп айтамыз. Осы жерде қандай топырақ? Топырақтың да әртүрлісі бар ғой мысалы. Осы жерде топырақ дегенде қандай топырақтан жаратты? Алла тағала ең асылынан жаратқан топырақты. Құнарлысынан жаратқан. Ол өссін, өнсін, көбейсін деп. Әр нәрсенің өзі жақсы артығы болады ғой, не нәрсенің де болса да. Сондықтан осы жерде Құран-ы Кәрімде айтқан асылынан, құнарлысынан жаратты. Адам баласы жалпы өсіп өну үшін. Өсіп өну үшін, көбею үшін. Түсінікті. Ал енді адам атаның топырақтан жаратылғанын білдік. Енді хауа ана ше?
Енді бұл жерде түсіне кететін жағдай тағы да. Әлбетте, жалпы адам баласы топырақтан тұрады. Судан тұрады. Топырақта болған бүкіл элементтер адам бойында бар. Хауа ананы Алла Тағала өзінің құдіретімен жаратқан кезде, адам атаны жұмақта біраз уақыт жаратып қойып жіберді. Тіршілік берді, ол жүрді, бірақ оған бір нәрсе жетіспеді. Алла Тағала бәрін білуші, өзінің құдіретімен жаратушы, Алла Тағала солай қылып жаратқан, оны ұйқылы қалыпты дейді. Ұйқылы ояу. Есін біледі, бірақ ұйықтаған сияқты. Қазірше айтқанда нархозда жатқан сияқты. Сондай қалыпты Алла Тағала сол жақ қабырғасынан Хауа ананы еттен жаратты демек. Сондай сұлулық берді. Жалпы осы жерде түсінік бере кететін жағдай, адам атаның хабарларда келгендей бойы 60 аршын дейді. Бойының биіктігі. Ені 12 аршын деп келеді хабарларда. Сонда 12 аршын деген қалай түсінеді? Аршын деген енді қазақша айтқанда өлшем бір білек. Бір аршынның. Сонда бір білек қанша? Енді былай айтқанда жалпы қазір есептеуімен 4 қабат үйдің биіктігін дейдіңізші. Сол кезде адам атаның өз шынтағымен есептелетін мүмкін. Өйткені қазір біздің шынтағымызбен есептелетін болса, енді қазір көптеген бір әлеуметтік желілерде көріп жатамыз, егер рас болса, сондай алып адамдардың сүйектерін көріп жатырмыз. Енді олардың бір білегінің өзі мысалы біздің бойымыздан асып кетіп тұр. Сондықтан ол адам ата ол уақытта жалпы адам жалпы айтып түсіну керек. Ертеде адам аз болды, есесіне биік болды, есесіне ұзақ өмір сүрді. Қазір адам көп, адам кішкене, адам қысқа өмір сүреді. Сондықтан бұл жерде де бір ойлап қоятын нәрсе, ертеде адамдар өте ірі алып денелі болған. Ол турасында Құранда да аяттар бар ғой. Сендерден бұрынғы адамдардың, яғни соншалықты алып болғандар, ат қауымы мысалы. Ат қауымдарының үлкен болғандықтары, үлкен-үлкен ғимараттар тұрғызғандықтары, өркениет жасағандықтары. Енді бұл жаңа өзіңіз айтып отырған, адам ата хауананы біз жәннетте жаратқанын білеміз. Енді жәннетте жүре бермей. Қазір мысалы адам ата хауана жәннетте жүре берсе, біз мүмкін бәріміз де сол жерде жүрер ме едік деген ой болатын. Не үшін адам ата мен хауананы жәннеттен түсіріп тастады? О баста Алла Тағала жерге бір халипа жаратамын деді ғой. Яғни жерге халипа деген орынбасарымды, жерде өркениет жасайтын, жерде тіршілік сүретін және жерді басқаратын, халипа деген жерді басқаратын. Жоқ, енді жәннетте тар болдым ма деймін де ол жерде. Алла Тағала өз құдіретімен жәннатты жаратқанда ол мақсат қойды. Жәннатты жаратты, жер бетінде сынақ, қайтадан бұл өмір уақытша ғой. Қайтадан жәннатқа кетеді адам баласы мақсаты. Бұл өмір, бұл жерге жібергенде сынақ үшін жіберген. Бір қысқа ғана ғұмырға? Иә, қысқа ғұмырға, өлшеулі өмірде Алла Тағала бір сынақ үшін бұл жерге жібереді. Жалпы мәңгілік мекеніміз ол жәннат. Жәннат, жәннат, жәннат. Енді бізде айтамыз ғой, адам қайтып жатса, қайтыс болыпты, қайтыпты дейміз, қайта қайтты деген сөз. Мағынасы Алла Тағалаға қайтты, Алла нәсіп қылған болса, жәннатына қайтты деп үміттенеміз. Сондықтан негізгі қайтатын жақ ол жақ. Мына сынақ өмір бұл өмір. Ал енді сол адам ата хауа анадан ұрпақтар алған бір? Қандай ұрпақ, қанша ұрпақтар алған? Әлбетте, бұл жерде айта кететін бір жайт, адам ата хауа ана жәннатта өмір сүрді біраз уақыт. Алла Тағала құдіретімен жерге бірден бар деген жоқ. Алла Тағала ол жерде де сынақ берді. Бір ағашты жеме деді. Бір ағаштың өнімін. Ол жерде қателесіп Хауа анамыз жеді. Одан өзінің қателескенде шайтанның азғыруымен. Одан соң ол Хауа анамыз адам атамызға да ол жемісті жегізді. Алла Тағала жеме деген жемісті жеп, бұл кісілер адам ата мен Хауаға қателік жасады. Күнә жасады былайша айтқанда. Осы жерде түсіне кететін жағдай, ең алғаш адам атаның жасаған қателігі нәпсани еді. Нәпсілік ішіп жеу еді. Ішіп жеу арқылы. Ал енді шайтанның қателігі, күнәсі ол тәкаппарлық еді. Алла Тағала адам атаны кейін кешірді, тәкаппарлықты кешірмеді. Сондықтан жаңа сіздің сұрағыңызға орай жерге жіберген кезде Алла Тағала Хауа ана мен адам атадан ұрпақ таратты. Олардан Хауа анамыз 20 құрсақ көтерді. Әрбір құрсағында бір ұл бір қыздан болды. Бір ер бір қыз ғой енді. Екеуі жұп болып туылды, дүниеге келді. Бірақ Алла Тағала өз құдіретімен екеуін бір-біріне үйлендірмеді. Ауыстырып үйленді. Ерте туған мен кейінгісін
қыз бен ұлды солай бір-біріне бірге туғандарды үйлендіруге бұйрық болмады. Бұл енді алғашқы адамзаттың дәуірі болатын. Не, өйткені басқа адам жоқ дейсіз. Басқа адам жоқ, адам жоқ. Алла разы болсын. Кешіріңіз, көрерменнен сауал бар екен, тыңдап алсақ. Алло. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, Рамадан айы мүбәрәк болсын. Саған оразаларың қабыл болсын. Амин. Жұма мүбәрәк болсын. Амин. Мен бір сауалым бар еді. Алло. Тыңдап отырмыз. Тыңдап отырмыз. Ит жайлы сауалым бар еді. Мен ит асыраймын да, ит жақсы көремін. Сол дәретім бұзылады, нетеді, соны қалай шешсем болады екен? Сол мәселен сол сауал қойып отыр едім сіздерге. Түсінікті. Алла разы болсын. Енді өзінің тіршілігіне қарай сұрақ қойып отыр. Әлбетте, бұл ойландырып жатқан жағдай болар. Жалпы ит бір жаратылыстағы өзінің орнын тапқан бір мақұлқат. Ол пайғамбарымыз айтқандай, ол бір қораны қорғауға, мал бағуға, аң аулауға пайдаланатын бір хайуан. Міндеті сол. Міндеті сол. Енді оны итті кәсіп қылып, итті үйде ұстап, сондай әрекет жасау. Мысалы, жаңа төбелестірумен пайда табу. Иә, ол рұқсат етілмеген. Итпен итті төбелестіру, оның обал сауабы бар, анасының сұрағы бар. Сондықтан ол да хайуан, оның да өз мақсаты бар, оның да жаратылсын да. Адам атаның жаратылсын мақсатын айтып жатқан сияқты, иттің де. Ит өзі қорада бір орында байланса рұқсат бар. Үйдің ішінде ит ұстауға болмайды. Көлігіне салып алып. Иә, көлігіне салып алып итті төбелестіріп, болмаса итті бір басқа да бір мақсаттарда пайдаланады ғой. Жалпы үйде ұстауға итті рұқсат жоқ. Өйткені хадистерде келеді, ол пеште, ол жерде болмайды. Жалпы түсінік бере кетейік осы жерде. Ит өзі көп ауруларды алып жүретін бір хайуан. Кемінде 20 ауруды өзімен бірге алып жүреді. Өзі ауырмайды, алып келіп тасиды. Ол жаңа жалайды, ол жаңа сүйкенеді. Ал енді дәрет бұзу мәселесінде, егер ол жалаған жерде жуылу керек. Кей хадисте келеді, оны 7 рет жууға дейін келеді. 7 рет жуғанда жуады, кептіреді, қайтадан жуады, кептіреді, 7 рет сүйтіп барып тазалан. Жай 7 рет қана жууы емес, кейбір. Бірақ пайғамбарымыз 3 рет жуған дегенде хадистерде бар. Соншалықты лас нәрсе. Ол өзіңіз қараңыз, кемінде 20 ауру алып жүреді. Ол енді итті үйге ұстама деп тұрғаны, итті тиім салып жаңағы адамға өте жақын ұстаудың өзінің жаңа зияндығын айтып жатырмыз. Ал енді жаңа сілекей дегеніңіз, жалпы өзі былай сүйкеніп кетсе, сілекей емес, жалпы иттің өзі сүйкеніп кетсе, жұқпаса ештеңе қылмайды. Жұғатын нәрсесі болса, тек қана сілекей ғана, нәжіс нәрселер болса, ол сол жер жуылу керек. Бірақ бұл жерде дәрет деген сөзді дәретті кәдімгідей парыздармен алу қажет емес. Жалаған, сүйкеген жерлері сол жер лас болады, егер жұққан нәрсе болса. Жуылу міндетті. Иә, жуылу міндетті, үш рет. Егер оның көлемі де бар, шариғатта көрсетілгендей, теңгенің көлеміндей деп беретін, сол жерлер, егер соны үлкейіп кетсе, ол міндетті түрде намазға жарамайды. Түсінікті. Енді өзіміз тақырымызға қарай көше берсек, жалпы Адам ата қанша жыл өмір сүрген, ондай риуаяттар бар ма? Иә, Адам ата пайғамбарымыздан жеткен риуаяттарда былай деп келеді, пайғамбарымыз ең алғаш ұмытқан, яғни ең алғаш ұмытшақтық Адам атада болды. Ең алғаш ұмытшақтық Адам атада болды, ең алғаш ұмытшақтық Адам атада болды деген. Кешіріңіз, сұрағыңыз, сөзіңізді бөлейін, көрермен сауалы бар екен, тыңдап отырсақ. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Менде мынандай сұрақ бар еді. Мына қадақнама деген дұға бар ғой. Сода, яғни мынандай бір айтады, кімде кімнің жаңағы бүкіл дене мүшелері ауырса, мына исті запыранмен жазып жаңбыр суына ішсе, соны жаңағы Құдай тағала дертіне шипа береді. Мен осыны кішкене түсінбей тұрмын да, соны ашып түсіндіріп бересіздер ма? Рахмет. Түсінікті. Жалпы дұға деген тілек деген сөз. Қадақ нама дейді, басқа да тұрақты тілектер бар. Тілек тілейтін, ол жерде Алла тағаланың көркем сипаттарымен тілейтін тілектер. Алланың ұлықтығын алдыңызға қойып, Алла тағаланың 99 сипатынан кейбір бір сипаттарды алдыңызға қойып, сол арқылы тілейтін тілектер. Енді ол қадақ нама дейді, исми азам дұғасы дейді, тағы сондай. Жаңағы зағыпыран шөбімен деді, жазып деді. Әлбетте, кейбір ғалымдар ішірткі жазуды да қолдаған. Зағыпыран деген жалпы бір шөп, біздің елде болмайды, арнайы алдырады. Ол бір кезіндегі бір сия сияқты, бірақ ол бір арнайы шөп. Сол шөпті пайдаланып отырып, сол жаңағы дұғаларды жазып ішіп, ішірткі ретінде ішкен. Жалпы бізде жоқ қой ол? Бізде ол өспейді, оны арнайы алдырады.
бір елдерден. Жалпы, Зағапыран деген сол шөп. Бұл кісі енді емделудің бір жолын сұрады. Емделудің жалпы Құран менен мысалға өзіне дем салу менен емделуге болатын түрлері бар ма? Иә, yeah, жалпы әлбетті. Белгіленген Құран аяттары бар ма? Жоқ әлде кез келген Құран аяттарымен дем салу? Әлбетте, мысалы Айюб алейхиссаламның дұғасы бар мысалы. Пайғамбарлардың дұғалары бар, емделсе болады дұғалары арнайы. Алла Тағаладан сұрап тілек тілеп, дәл мынандай мынандай деп жаңағы осындай осындай деп жазған кітаптар да бар. Ол бір пікірлер. Кейбір ғалымдардың. Жалпы Құранның кез келген аяты шифа дейсіз ғой, егер деп соққан болса. Алла Тағаланың шифа. Мәхуа шифа ун ва рахматун лил аламин. Құран өзі шифа және Алланың рахматы. Түсінікті. Және көрермен сауал бар екен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Ассалаумағалейкум. Оразаларың қабыл болсын. Амин. Мына имамға бір сұрағым бар еді. Мына бүгінгі тақырып бойынша сұрақ. Енді біз тарихтан білеміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірбаянынан пайғамбарымыз өзінің туған көкесінің баласына өзінің қызын береді. Енді басқа халықтарда да бұл дәстүр қазіргі заманда бар, түріктер, өзбектерде. Бізде неге ол жоқ? Жеті атаға дейін мысалы біз жақын ағайыннан нағашына қыз алысу деген бізде жоқ. Сонда кімдікі дұрыс екенін соны бір айтсаңыз. Пайғамбарымыз алжасқан ба, я біз қателесіп жүрміз деді ма? Қалай болады, қандай не осы жөнінде мына жақыннан қыз алу, нағашыдан қыз алу неге біздерде жоқ? Басқа заманда, пайғамбарымыз заманда болған, соны бір түсіндіріп айтсаңыз. Алла разы болсын сізге. Жалпы кейбір халықтардың ерекшеліктері бар. Арабтардың бұрынғыдан қалыптасып қалған ерекшеліктерінде жақындар, сүт ембеген, шариғат үкімі бойынша жақын болмаған адамдар өздерінің жақындарынан, таныстарынан, туыстарынан ала береді. Біз үшін ол ерсі. Біздің халық, қазақ халқының өзінің ерекшелігі бар. Әрбір халықтардың мыңдаған жылдар бойы өз ерекшеліктері бар, қалыптасқан. Біз қуанамыз осындай ата-бабамыздан келатқан тектілікті. Жалпы алыстан үйлену туралы пайғамбарымыздың хадисі бар. Алыстан алу туралы. Бірақ жаңа пайғамбарымыздың сұрақ көрерменнің сұрағына орай Фатима анамызды айтып жатыр, Хазіреті Алиға қосқан. Хазіреті Али пайғамбарымыздың әкесінің бауыры, пайғамбарымыздың әкесі Абдулла болса, оның бірге туған бауыры Абу Талиб. Пайғамбарымыздан туылған қыз Фатима болса, Абу Талибтан туылған ол Хазіреті Али. Екеуін некелестіріп үйлендірген. Ол шариғат үкіміне келсе рұқсат етілетін жақындық. Бірақ шариғатта пайғамбарымыздың айтқан хадисі бар, алыстан алу туралы. Алыстан алу. Алыстан алу туралы. Жалпы біз дәстүрін алмаймыз, біз шариғатын аламыз. Иә, шариғат, иә. Енді арабтардың жалпы істеп жатқан бір дәстүрін, мысалға, енді қазақтың да бір дәстүрі ғой. Салтындағы қазақтың қанында мысалы жеті атаға үшін қыз алыспау деген бар мысалға. Енді ол біздің ерекшеліктеріміз бар ғой өзінің. Мысалы жаңа жеті атадан қыз алыспағандықтан бізде қазақ көшпенді болды. Бір ауылда бір ұрулы ел тұрды. Бір ауыл. Ол жерде бір ұрудың атын айтыңыз, сол ұрудың жаңағы ұруластар тұрды. Ол сырттан ешкім кірмейді ол жерге. Ол жердегілер бәрі бір біріне бауыр, жеті атаға дейін қыз алмайды. Ол жерде біреуі қарындасы, біреуі ағасы. Сондықтан біздерде шыны керек жаңағы осы жабылу мәселесінде де осы жерде түсінік біз үшін бар. Отырықшы халықтарда оларда беттерін жауып жүрген сондықтан. Біздің ерекшелігіміз халық ретінде. Аллаға шүкір бір ауылда бір ру тайпа ел тұрса, олар бір-біріне бауыр. Ол жерден мынау өзінің қарындасына көз салып жаңағы шахуатпен қарау болмаған. Өзінің қарындасы, өзінің бірге тумаса да, өзінің қарындасы, өзінің бауыры болып есептелген. Сондықтан біз үшін ол ерсі. Ал енді ағамыздың сұрағына орай, шариғатта біздің ата-бабамыздың ұстанып жатқан дәстүр өте жақсы, өте мақталған дәстүр. Сондықтан алыстан... Нақ пайғамбарымыздың сүннетіне сай, алыстан алған өте абзалырақ болады. Бірақ оларды күнә, ол мынандай деген жаңа тиімді. Біз айта алмаймыз. Олар бір алжасқан, немесе олар дұрыс емес. Жалпы рұқсат етеді, бірақ сен оны орында деп саған міндет қылмайды. Талап етпейді ол нәрсе. Біздікі абзал.
Мысалы қарасаңыз, қасиет Құран кәрімде Аллах тағала ер адамдарға 2, 3 немесе 4 әйел алуға шейін рұқсат етеді, бірақ оны міндеттемейді. Сен алуың керек деген фарз емес ол, уәжіп емес амал. Тура сол сияқты қой бұл да. Түсінікті. Тектілік жағынан да, денсаулық жағынан да, әлбетте бұл ғылыми жақтан да жақсы бір біздің ата-бабамыздың салт дәстүрі. Қасиет. Жақсы. Көрерміз және бір сауал бар екен. Ассаламу алейкум, сіз тыңдап отырмыз. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Менің звондап тұрғаным мына ораза айы мүбәрәк болсын, сіздерді құттықтайын деп, осы ораза айында осы бір ай бойы жаңағы Жетісу каналындағы жігіттерге, қыздарға Жетісу каналына рахмет айтайын деп. Әр мешіт, ортаңғы мешітіміз бар, ақ мешітіміз бар, имам мешіті бар. Сондағы мынау қанат бауырларымыз сияқты қаптап, толып жүрген біздің имамдар ауыз ашарды ұйымдастырып, халыққа қызмет етіп, жол көрсетіп отқан жігіттердің бәріне Алла берекесін берсін. Сол құттықтайын деп, сол бір өзімнің тілегімді айтайын деген жігіттер. Ендігі жыл ораза айына аман есен жетейік. Сау болыңыздар. Алла разы болсын. Тақырымызға қарай көше берсек, жалпы адам атаның өмір сүрген уақыты, қанша жыл өмір сүрген, қандай деректер бар? Хадисімізді айтып бастағандай, адам атамыз қателесіпті деп пайғамбарымыз айтты ғой, ең алғасы ұмытты деп. Адам атаға Алла тағала өзінің құдіретіменен осынша ұрпақ көресін, осынша сенен ұрпақ тарайды деп Алла тағала құдіретімен көрсетті. Оның өзіне Алла тағала уәде етті, 1000 жыл өмір сүресін деп. Алла тағала міне сенің мұнша ұрпағын келетіп көрсеткен кезде жарқыраған бір нұрлы адамның рухын көрді. Мынау кім дегенде ақирет жақындағанда келетін сенің бір ұрпағың деді. Бұл пайғамбарлардан Дәуіт пайғамбар деді. Бұл қанша өмір сүреді деді. Алла тағаладан уахи келді, ол Алла тағаладан хабар келді. Бұл 60 жыл өмір сүреді. Не деген аз өмір сүреді я Алла деді. Ұзартсаң болмай ма деген кезде Алла тағала онда сенің өміріңнен оған беріледі деді. Жарайды деп ол кісі қош көрді. Сөйтіп 40 жыл адам атаның өмірінен Дәуіт алейхиссаламға берген екен. Ол кісі 100 жыл өмір сүрген Дәуіт алейхиссалам. Енді адам атаға ең ақырғы сағат келген кезде 960 жыл ма? 960 жас өмір сүрген кезде Әзірайіл періште келді Алланың аманатын алуға. Сонда, Әзірайіл деді, мен 1000 жыл өмір сүремін ғой, Алла тағама уәде етті ғой дегенде. Сен 40 жыл өміріңнің, 40 жылын сен өзіңнің ұрпағыңа бергенсің деген кезде, мүмкін емес деп, алғаш рет ұмытқан адам ата екен. Алла тағала... Енді ана 1000 жылдың ішінде. Сонда Алла тағала 40 жылды қайтадан берген, сөйтіп 1000 жыл өмір сүрген адам ата. Ең соңғы сәттерінде адам ата жұмақты қайтадан, жұмақтың жаңын қысылымға келген кезде, ән қысылып жатқан кезде, жұмақтың жемістерін сұрады дейді. Ұрпақтары іздеп кеткен кезде, жолда Әзірайыл алейхиссаламды көрді дейді. Түсінікті. Көріміз және сауал бар екен. Алло. Ассаламу алейкум. Рахметуллахи баракатуһу, ораза қабыл болсын. Әмин. Мына бізде бір, мына неден алыстырамыз да мешітте, сол анда-санда барамыз намазға. Кейде көбінесе бара алмай қаламыз. Сонан кейін жаңағы азан міндетті түрде парыз намаздардың алдында далаға есік алдына шығып азан шақырамыз ба жоқ үйдің ішінде шақырамыз ба жоқ әлгі кішкене уақыт өтіп кетсе азан шақырмай ақ қамат айтып оқи бергенін бола бере ма түсінікті сол азан туралы айтсаңыздар азанды қалай шақырамыз ба шақырмаймыз ба міндетті ма міндетті түрде емес па азан сұрағыңыз түсінікті Алла разы болсын көрерменнің сұрағы түсінікті жалпы азан деген сөз шақыру деген сөз намазға шақыру намаздың уақытын білдіріп хабарлау егер сіздің тұрып атқан үйіңіздің жанында мешіттің азаны естілсе шақырып қажет емес. Жалпы азан айту сүннет амалынан екенін білуіміз керек. Ол парыз емес. Егер айтылмай қалса күнә жоқ. Егер сіз естімей қалдыңыз, мешіт жоқ бір ауылға азашарға бардыңыз, онда азан айтыңыз. Пайғамбарымыз сүннетін орындаған боласыз, қосымша сауап табасыз. Егер айта алмай қалсаңыз, оқасы жоқ. Түсінікті. Ал енді осы азан жаңа қосып өтейін. Жалпы мешітте немесе үйде ғана шақырылу керек пе? Кейде адамдар мысалы далада да намаз оқитын кездер болады. Иә, азанды далада да шақырған дұрыс. Жаңа айттық қой, адам мен жынды Алла тағала өзіне ғибадат ету үшін жаратты деген. Басқа да тіршілік иелері бар. Біздің көзімізге көрінетін, көрінбейтін, басқа да құлшылық қылатын, ғибадат еткен тіршілік иелері бар. Сондықтан сыртта жүрсе де азан айту
жақсырақ абзалырақ болады. Абзал дейсіз. Жалпы енді осы құлшылыққа байланысты жаңа мысалға адам атаны айтып келе жатырмыз. Адам атаның өзіне белгіленген бір құлшылықтың түрлері болды ма? Мысалға ол кісі құлшылық жасады ма? Адам ата әлбетте, адам ата ең алғаш жер бетіне үй салдық, жаңағы Алланың үйі Кағбаны салды. Адам ата намаз оқыды, адам ата ораза ұстады. Өзінің ұрпақтарына жақсылыққа шақырды. Ол кісіге Алла Тағаладан парақтар түсті. Сонымен өзінің ұрпақтарына шариғат үкімдер жүрді. Жалпы адам атаға белгіленген шариғат үкімдері болды. Талаптар болды, тыйымдар болды. Түсінікті. Ал енді осы талаптар өзі ғана орындаған ба? Мысалы біз Құранда білеміз, адам атаның Абыл Қабыл деген екі баласын болғандығын. Оның біреуісінің жалпы бір құрбандығы қабыл болып, екіншісінің қабыл болмағандығы. Бұл кездерде мысалы қарасаңыз, Аллах Тағала жарата салған кездер. Әлде соны адам келесі ұрпаққа бір көрсету үшін ба, мысал қылу үшін ба, не себепті олардың жаңында бірін-бірі өлтіріп қойғандығы, немесе не себепті олардың бір біреуінің құрбандығы қабыл болмайған. Кешіріңіз, бұл сауалымыз көрерменіміздің бір сауалын тыңдап барып жалғастырсақ. Алло. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Сұрақ қойын дедім ғой. Тыңдап отырмыз. Мана ит жөнінде айтып кеттік, ит жөнінде. Алло. Иә, тыңдап отырмыз. Мана ит жөнінде біздің ата-бабамыздан қалған бүкіл ит жерім ауырып алып келеді, дәрет бұзылады деді. Соның ішінде мына қазақта құмайтазыны бөлек жазған, жеті қазынаның бірі. Құмайтазы қанша сүйкенсе де дәретің бұзылмайды, сол рас па екен? Ит болғаннан кейін ол бәрі қай топ болса да солған жатады. Енді әлбетте біз бір ауылда асыраған құмайтазылар болған, бүркітшінің бүркісі бүркіті болған. Әлбетте оған бір аса бір құрмет көрсеткен, бірақ олар үйретілген иттер. Оларды аңға салған кезде бисмилла Аллаху акбар деп салған. Олар тәртіппен орында жататын болған. Мысалға жаңағы Максим айтып отырған тазы. Иә, тазы. Өте таза болған. Кез келген жер жалап жүгіріп әр нәрсеге кіретін болмаған олар. Жалпы таза иттің өзінің табиғатында сол баланың қолындағы бір нәрсені тартып жеу. Иә, ондай нәрсе жоқ. Мінез салмақты, өзінің мақсатын білетін. Әр өзі иттерді қараған кезде де өз мақсатымен иттер ұстайды ғой, өз мақсатымен. Сондықтан біреу сән үшін үйінде, біреу көлігіне ұстап, біреу қолына ұстап жүру үшін. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам мынандай бір хадисте бар ғой, кімде кім аңшылық итінен басқа ит асырайтын болса, ол адамның күніне бір тау мөлшеріндегі сауабы кемейді деп. Осы жердегі айтылып отырған аңшылық итінен басқа дегені әлбетте жаңа мына кісінің айтып отырған бір тазы итіне дәл келетін сияқты ғой. Аңшылық итінен басқа деп тұр. Аңшылық ит жаңағы малды бағатын, қойды қорғайтын қасқырдан, ит құстан. Ол иттен басқа иттердің барлығы сіз айтқандай күнәлі болып есептеледі. Түсінікті. Көрермен жерден сауал бар екен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Менің бір сұрағым бар.